Евро аймақтағы 25 банк сынақтан өтпей қалды. Европалық орталық банк одақтағы қаржылық ұйымдардың қаншалықты күйзеліске төтеп бере алатындығын тексеріп, аймақтағы барлығы 130 ірі банктің активтерін есептеген болатын. Дегенмен өңірдегі банк жүйесі жаһандық қаржылық дағдарыс болған жағдайда оған төтеп бере алады деген қорытынды жасады мамандар. Банктердің көбінің күйзеліс жағдайларына қарамастан жұмыстары тұрақты. Сондай-ақ олар экономиканы қалпына келтіру кезінде банк секторында несиелік шектеулер қоймайтын болады деуге негіз бар.